армысыздар, эфирде жаңалықтар. Бүгінгі күннің басты оқиғаларымен бірінші қарағанды телеарнасының тілшілері және мен Айдар Амангелді таныстыратын боламын. Алдымен аңдатпа. Облысымызда шомылу маусымы басталғалы бері 14 адам суға батып, қаза тапқан. Оның ішінде бесеуі балалар. Қайғылы оқиғалардың алдын алу үшін төтенше жағдайлар департаменті оқу-жаттығу өткізді. Қарағанды облысының әкімі Жеңіс Қасымбек кеншілерді кәсіби мерекесімен құттықтады. Сондай-ақ өңірдің өндірісін және тау-кен техникасын дамыту жөнінде пікір алмасты. Осы жексенбіде қазақстандықтар негізгі мемлекеттік мерекелердің бірі Конституция күнін атап өтеді. Осыған орай айтулы мейрам қарсаңында қала әкімдігі мемлекеттің өркендеуіне өлшеусіз үлес қосқан қоғам қайраткерлерін марапаттады. Облысымызда шомылу маусымы басталғалы бері 14 адам суға батып, қаза тапқан. Оның ішінде бесеуі балалар. Қайғылы оқиғалардың алдын алу үшін төтенше жағдайлар департаменті жедел құтқару жасағы оқу-жаттығу өткізді. Резенке қайығының аударылуымен байланысты суда туындайтын оқыс жағдайда құтқарушылардың іс-әрекеттері дайындықтары пысықталды. Арнайы тактиканы Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрінің орынбасары Юрий Ильин бақылады. Бұл дабыл адам өміріне қауіп төнген кезде шұғыл жағдайда қосылады. Қала тұрғындары балық аулау кезінде резенке қайықпен аударылып, 4 адам суға кетті. Оқиға орнына құтқарушылар дер кезінде жетіп, 3 тұрғынды қайықпен алып шықты. Ал біреуіне шұғыл медициналық көмек қажет болғандықтан тікұшақ тартылды. Альпинистік арқанның көмегімен зардап шегуші әуе портына жеткізілді. Абырой болғанда бұл тек оқу-жаттығу жұмысының сценарийі ғана. Биыл пандемияға байланысты кең көлемді жаттығу алғаш рет өткізіліп тұр. Басты мақсат жеке құрамның біліктілігін арттыру, дайындық жұмыстарын пысықтап, жаңа құрал-жабдықтарды сынақтан өткізу. Ұйымдастырушылар, құтқарушылар тапсырманы сәтті орындап, оқу-жаттығу нәтижелі өткендігін айтады. Биылғы жылы мынандай оқу-жаттығулар бірінші рет болып отыр. Суға жүзетін водолаздар мен вертолеттарды қолданып, тікұшақтарды қолданып, бүгін жаттығу нелерін көрсеттік. Өте жақсы өтті. Біздің құтқару жасақта өте қатты қысымдық құралдар да бар, мысалы машинаны ашып жабатын арнайы техникалар да бар, суда да түзетін, қарға да батпайтын. Және біздің құтқарушылар әр жерде жағдайда шығады, машина соғысқанда да, адам батқанда да. Жалпы шомылу маусымы басталғалы бері облыста 14 адам суға батып, қаза тапқан. Оның ішінде бесеуі балалар, ал 18 адам құтқарылды. Негізі биыл суға түсуге рұқсат етілген 83 орын белгіленген. Мамандардың айтуынша, қайғылы оқиғалардың көпшілігі мастықтың салдарынан болады. Әрі бұл құқықтық тәртіпті бұзу болып саналады. Арнайы тактикалық оқу-жаттығу жұмысымен Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрінің орынбасары жеке танысып, құтқарушылардың дайындығын бақылады. Өкінішке орай осындай оқу-жаттығу өмірде жиі қолданылады. Әсіресе ересектер демалғанда ішімдік ішіп, балалары қараусыз қалып қояды. Соның арты қайғылы оқиғаға әкеп соғады. Ал мынандай оқу-жаттығу кәсіби біліктілікті арттыруға, кез келген жағдайда сақадай сай болуға септігін тигізеді. Мынадай су көлігі балықшылар арасында өте танымал, әрі сұранысқа ие. Ал судағы төтенше жағдайлардың бірі дәл осындай резенке қайықтарды пайдаланатын әуесқой балықшылармен болатын оқиғалар. Жалпы шомылу маусымы басталғалы бері облыста 14 адам мерт болған. Сондықтан құтқарушылар қауіпсіздік ережелерін ұстанғанды жөн дейді. Қарапайым қауіпсіздік талаптарын сақтау, яғни су бетіне құтқару жилеттерін киіп шығу және қайықты пайдалануда аса сақ болу қайғылы жағдайлардың алдын алмақ. Айжарқын Сейсен, Данил Тарасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының әкімі кеншілерді кәсіби мерекесімен құттықтады. Кеншілер күні қарсаңында Жеңіс Қасымбек еңбек ардагерлерімен және тау-кен мекемелерінің өкілдерімен кездесті. Сондай-ақ тау-кен өндірісін дамытуға жасалған жобалармен танысты. Қарағанды облысының әкімі Жеңіс Қасымбек Саран, Шахтинск және Абай шахталарының кеншілерін келе жатқан кәсіби мерекелерімен құттықтады. Аймақ басшысы Қазақстан шахтасында болды. Мұнда шамамен 1,5 мың кенші жұмыс істейді.
Бұл мереке бәріміз үшін, әсіресе кеншілер үшін көптен күткен мереке болды. Біріншіден бәріңізге мықты денсаулық тілеймін. Оған қоса еңбекте отбасында табысқа жете беріңіздер. Аймақ басшысы шахтада жерасты радиобайланыс жүйесі, бейнебақылау және позициялау жобасының жүзеге асырылуымен танысты. Бұл жүйе кеншілердің қауіпсіздігін жақсартады. Оған ArcelorMittal теміртау компаниясы шамамен 1,5 миллиард доллар жұмсаған. Мереке барысында облыс әкімімен қатар кеншілерді компания басшысы да құттықтады. Мен бұл жерге келесі жолы келмек болғанмын. Яғни кеншілер күнін кең көлемде атап өтуге және сіздерге жұмысшыларға жақсы жағдай жасау үшін. Жеңіс Қасымбек Абай шахтасына сапарын 2008 жылы қаза болған кеншілерді еске алу мемориалына гүл шоқтарын қоюдан бастады. Бүгінде Абай шахтасы қауіпсіздік технологиясына ерекше назар аударады. Шахтада заманауи газ анализаторлар және автоматтандырылған желдету жүйесі бар. Мереке қарсаңында кеншілер облыс әкімінің мадақтамаларымен марапатталды. Жеңіс Қасымбек Абай шахтасының сапарында шахта құрылғаннан бері еңбегі сіңген кеншілер және ардагерлермен де кездесті. Евгений Баландинский бұл жерде 80 жылдар директор болған. Бүгінде ол және оның әріптестері Юрий Баженов пен Төлеутай Жакулин құрметті ардагер. Сондай-ақ облыс әкімі Саран қаласындағы Түсіп Күзембай шахтасының кеншілерін құттықтады. Мұнда мыңнан астам адам жұмыс істейді. Ұжым өте тату тәтті. Келіп жатқан жастар білімді. Мамандар өз ісін біледі. Аймақ басшысы кеншілерді марапаттап, сондай-ақ жалпы еңбек өтілі 130 жылдан асатын Мейіновтер әулетінен бағалы сыйлық табыстады. Қарағанды облысында республика көлемінде көмірдің 30% астамы және 100% көкстелетін көмір өндіріледі. Қазіргі уақытта облыста 10 шахта және 14 ашық шахта бар. Биыл көмір өндірісі 37 миллион тоннаға құрайды деп жоспарланған. Кеншілердің дәстүрлі кәсіби мерекесі тамыздың соңғы жексенбісіне белгіленген. Осы жылы мереке 30 тамызда өткізіледі. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар. Ата заң жасампаздық пен бірліктің кепілі. Осы жексенбіде қазақстандықтар негізгі мемлекеттік мерекелердің бірі Конституция күнін атап өтеді. Осыған орай айтулы мейрам қарсаңында қала әкімдігі мемлекеттің өркендеуіне өлшеусіз үлес қосқан қоғам қайраткерлерін марапаттады. Қазіргі атазан жалпы халықтық референдум негізінде 1995 жылдың 30 тамызында қабылданып, 5 қыркүйегінде күшіне енді. Ол 9 тарау және 98 баптан тұрады. Конституция саяси, құқықтық, экономикалық, мәдени-гуманитарлық салалардың даму бағыттарын айқындайды. Осыдан 25 жыл бұрын Қазақстан халқы тарихи шешім қабылдап, жасампаз жаңа кезеңге қадам басты. Тәуелсіз Қазақстанның тірегіне айналған Конституция еліміздің дамуының қайнар бастауына айналды. Әрбір қазақстандық үшін баянды әсеріміздің бастауы болған Конституциямызды ардақтау зор абырой мен міндет. 25 жыл бойы еркіндікті негізіне айналған Конституция Қазақстан халқына басты дүние таңдау құқығын берді. Ата заң берген кең мүмкіндіктердің арқасында қазақстандықтар біраз жетістіктерге қол жеткізді. Ел экономикасы мен халықтың әл-ауқаты көтерілді. 25 жылдан бері біз ата заңымызды кеңірімізге басып, бүкіл дүниежүзілік өркениетке қарай бет алып келеміз. Біздің ата заңымызда адамзаттық құндылықтардың бәрі қамтылған. Қоғамның басты байлығы адам дейді. Бәріңізге табыс, бақыт, шаттық тілеймін. Қазіргі ата заң еліміздің өтпелі және одан әрі алға даму кезеңіндегі маңызды тарихи құжат. Мереке қарсаңында Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен Қарағанды қаласынан 36 адам мерейтойлық медальмен марапатталды. Сондай-ақ мәслихаттың шешімімен екі жерлесімізге Қарағанды қаласының құрметті азаматы атағы берілді. Айжарқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды әрі қарай жалғастырсақ, халық бірлігі тұрақтылық пен өркендеудің кепілі. Биыл ата заңның ғана емес, ұлттардың ұйытқысы болып отырған Қазақстан халқы ассамблеясының да 25 жылдық мерейтойы. Мереке қарсаңында достық үйінде этномәдени бірлестіктердің өкілдерімен кездесу өтті. Қоғамдық келісім ұйымы 25 жыл бұрын Нұрсұлтан Әбішұлының идеясымен жүзеге асты. Қазақстанда консультативтік кеңесші орган Қазақстан халқы ассамблеясы пайда болды. Бірнеше жылдан кейін бұл бірегей институт күшейіп, нақты қоғамдық күшке айналды. Берік құқықтық негізі мен қоғамдық саяси мәртебесі қалыптасты. Қазақ елі әлемге танылды,
Ассамблея Конституция сияқты еліміздің өркендеуіне қызмет етеді. Мұндай деңгейдегі ұйым алғаш рет Қазақстанда құрылғанын айта кету керек. Әлемдік державалардың өкілдері тың идеяны бірегей жоба деп қабылдады. Мен этнобірлестіктер құрылған кезді еске алсам, оңай жылдар болған жоқ. Тапсырма біреу ғана, бәріміз бірге ортақ мәселелерді шешуге ұмтылдық. Түрлі ұлттардың бәрі татулықта бірлесе еліміздің өркендеуіне қызмет жасадық. Осы отырғандардың көпшілігі күндіз-түні бұл ұйымның қалыптасуына еңбек етті. Қоғамдық келісім мекемесі тарапынан атқарылып жатқан игі істердің жастардың бойында резонанс туғызатыны жағымды жаңалық. Ассамблея жанынан құрылған Жаңғыру жолы республикалық жастар қозғалысының аймақтық штабының өкілдері мерейтойға өз қолдарымен ескерткіш кескіндеме жасап, рухани жаңғыру кеңсесіне табыстады. Біз Қазақстан халқы елімізде қаншама этнос өкілдері тұрып жатыр. Оның барлығыда бейбіт өмірде, тек бейбітшілікте тұрып жатқандықтан осы конституцияның арқасында десек болады. Қазіргі уақытта осындай конституцияның 25 жылдық және ассамблеяның 25 жылдығына байланысты еліміздің бетке ұстар азаматтары медальдермен марапатталып жатыр. Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен 19 қоғам қайраткері мерейтойлық медальдармен марапатталды. Олардың арасында ардагерлер, мәдениет және білім беру саласының қызметкерлері, этномәдени бірлестіктердің басшылары бар. Олардың барлығы қоғамдық келісім мен бірлікті нығайту үшін жұмыс істеген. Жаңабек Нар, Данил Тарасов, Тастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар, халық шағымы тікелей эфирде. Нұрлан Әубәкіров тұрғындармен онлайн режимде жүздесуді жалғастыруда. Әкім Сағаты аймақтық бастамасында шахар басшысы 200 сұраққа жауап берді. Жыл сайын жаздың соңғы күндерінде қарағандылықтарды бір сұрақ мазалайды. Ол ыстық судың қай уақытта болады деген қала әкімі әзірге нақты күнді атамады, бірақ дайындық жұмыстары қызу жүріп жатқанын мәлімдеді. Горячая вода в целом будет, ее начинают заполнение. Қазір жұмыстар толыққанды жүріп жатыр. Алдымен Майқұдық елді мекенінде пайда болады. Содан кейін кезең-кезеңмен жүргізіледі. Сондай-ақ Шахтерский ауылының тұрғындарынан сұрақ келіп түсті. Ондағылар орталық жылытуды жылдар бойы күтуде. Шахар басшысы Кемірскай көшесінде көп қабатты үйдің жобасы бар екенін тілге тиек етті. Тек республикалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту орталығының қолдауын күту қалған. И они каждый год у них есть котельная локальная. Онда горкомхоз ұйымы жауапты. Жыл сайын қазандық арқылы жылтумен қамтамасыз етеді. Біз тұрғындарға тарифтің ыңғайлы болуы үшін бақылауда ұстаймыз. Сондай-ақ ұйымға да қолдау көрсетеміз. Бюджеттен көмір алу үшін қаржы бөлініп отырады. Бұдан бөлек техникалық колледждің түлектері де өз мәселелерін жеткізді. Жас мамандардың айтуынша, шахталарда тәжірибе өту қиындыққа соғады. Тіпті сәуір айынан бастап күтуде, бірақ ешқандай жауап жоқ деп қынжылады. Колледждермен облыстық басқарма айналысады. Ал менің ойымша, қазір карантин болғандықтан онда ешкім далмайды. Сондықтан тәжірибе де уақытша тоқтатылған. Әкім Сағаты апта сайын ұйымдастырылады. Бір сағат ішінде шаһар басшысы 200-ден астам сұрақты қамтып үлгереді. Кей мәселелер шешімін тез тауып жатса, басқалары кезең-кезеңмен қарауды қажет етеді. Бірде бір қарағандылық назардан тыс қалмайды. Онлайн режим кезінде жауап беруге үлгермеген сұрақтар кейіннен қала әкімдігінің Инстаграмдағы ресми парақшасында жарияланады. Ажырқын Сейсен, Данил Тарасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда велосипед ұрлығы көбейді. Жыл басынан бері облыс орталығында 76 велосипед ұрланған. Қолды болған велосипедтердің тек 15-і ғана табылып, өз иелеріне қайтарылды. Велосипед вам принадлежит? Да, конечно. У вас имеется противоугонная система? Есть, но с собой сейчас не присутствует. Не присутствует? Mm-hmm. Вот смотрите, почему я вам объясняю, то что я же говорю, участили случай краж, поэтому либо надо занести на балкон, либо в подвал, либо в гараж.
Тәртіп сақшылары қала тұрғындарына велосипед ұрыларының құрбаны болмау жолдарын түсіндірді. Көбінесе велосипедтер көп қабатты үйлердің кіреберістерінен, сондай-ақ дүкендердің жанында қараусыз қалған кезде ұрылар қолды қылатын көрінеді. Полицейлер Қарағандыда осындай қылмыстардың саны күрт өскенін алға тартып отыр. Айтуларынша, биылғы жылы 76 велосипед ұрланып, тек 15-і табылып, иелеріне қайтарылған. Бұл мақсатта қала тұрғындарын, жеке мүліктерін, қоғамдық орындарда, көшелерде, саяжайларда бақылаусыз қалдырмауларын сұраймын. Тәртіп сақшылары сонымен қатар велосипед сатып алған кезде оның төл құжатын сақтау керектігін атап өтті. Себебі ұрланған жағдайда велосипедтің моделі мен нөмірі арқылы табу оңай болатын көрінеді. Айта кетейік, егер сіз қаскүнемдердің құрбаны болсаңыз, дереу 102 нөмірі бойынша полицияға хабарласыңыз. Статистикаға сүйенетін болсақ, мұндай қылмыстарды тек ізін суытпай ашуға болады. Айдар Амангелді, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Түсініксіз ерсі әрекет. Қарағандыда 30 жастағы азамат түн ішінде көзіне күннен қорғайтын көзілдірік киіп, ұялы телефонның жарығын жағып алып көлік айдаған. Түсініксіз әрекет жасаған азаматты полиция қызметкерлері тоқтатып, оның есірткі қолданғанын анықтады. Толығырақ келесі бейнематериалда. Бұл автокөліктің иесі түсініксіз оғаш қылықтар танытқан. Түн жарымда ол көлік тізгініне күннен қорғайтын көзілдірік киіп, ұялы телефонның жарығын жағып алған. Бұл әрекетке әрине полицейлер күдікпен қарап, темір тұлпарды тоқтатуға тырысқан. Бірақ жүргізуші тәртіп сақшыларының айтқанына құлақ аспаған. Полиция көлікті қуып жетіп, жүргізушіден құжаттарын талап еткенде, ол «мен үйдемін, мазаламаңдар» деп құжаттарын беруден бас тартқан. Сонымен қатар ер адам шешініп, белгісіз бағытқа кетемін деп қорқытқан. Я вам документы ничего не покажу. Я дома. Отказываюсь. Вы нам сейчас, получается, отказываетесь предъявлять документы. Предъявлять, да? Документы я буду. Хорошо. Права могу показать. Вы забираете. Я уже устал. Хорошо. Вы меня ни за что. Я слепой по вашей вине. Я лично. Да. Как инспектор. Давай разденусь, полиция. Пойду. Чего? Я выйду вот сюда, заподерусь с тобой. Нет, нет, нет. Руку убери от меня, вообще не подходи ко мне. Я клянусь Аллахом, я добьюсь своего. Значит, вы еще завтра извинения будете просить. Ер адамның неліктен мұндай әрекет жасағаны, автокөлікті тексеру кезінде полицейлер белгілі бір иісі бар өсімдік тектес заты бар пакетті тапқанда белгілі болды. Сараптама бұл есірткі екенін анықтады. Қазіргі уақытта осы факт бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу басталды. Пожалуйста, ребята, давайте жить дружно. Давайте, как вот говорил кот Леопольд, я же не нарушил закон. Я вам объясняю, еще раз говорю. Жыл басынан бері Қарағанды облысында есірткі немесе алкогольдік мас күйінде көлік жүргізген 756 азамат анықталды. Қазіргі таңда барлығы көлік жүргізу құқығынан айырылды. Айдар Амангелді, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі кездесу ақпараттар легі осындай. Мен сіздермен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.